Әдеп әліппесі. Ислам үмметінің бірлігін жарастырып, ынтымағын нығайтатын ең ықпалды амал көпшілікпен намаз оқу. Хақ дінімізде 5 уақыт намазда бір сап болып жамағатпен оқуға аса көңіл бөлінеді. Көпшілік қауымнан бойын аулақ ұстаған кісінің оқыған намазы кемшін тартады деген де деректер бар. Бұл бағдарламамыз сап жайында болмақ. Сап түзеу әдебі. Дініміз жүйелілікті, жинақылықты бұйырады. Жүйесіздікке бытыраңқылық пен шашыраңқылыққа тыйым салады. Өйткені ислам ыдыратушы емес, біріктіруші дін. Сап түзеп құлшылық ету мұсылман қауымның мақсат мүдделері бір екенін қаперлеріне түсіріп, ынтымақ бірліктерін нығайтады және иман дәрежесін арттырады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәсәлләмнің және сахабалар туралы көптеген хабарлар келеді. Бұл жерде сахабалар намаз оқығанда дейді, және сап болып түзіп тұрғаны құстар басына кеп қонатын еді дейді. Түзу бір келке тұратын дейді. Рүкуде тұрса да, барлығында тұрса да жәнегі бір дейді болатын еді дейді. Мына қарап отсаңыз, мына басқа елдегі адамдар айтып жатады, журналистер нелер. Мына Кағбада қажылық кезінде айтып жатады ғой. Мен бір журналист айтып жатыр, мұсылмандарға таң қалдым. 5 миллион, 6 миллион адам болса да, барлығы Кағбада бір имамға бағынады, бір басшыға бағынады дейді. Аллаху акбар деді ме, барлығы еңкейіп тұрады сен. Біреу алдыға, біреу артқа кетіп қалу жоқ та ол жерде. Неге? Бұның барлығы жәнегі бір екендігін, Аллағаның құлы екендігін сезіну бол. Алланың алдындағы бұйрық ол. Имамның жәнегі бұйырып атқан бұйрық емес қой ол. Алла тағаланың алдында, Алланың алдында тұрсың да сен құлшылықта тұрсың. Сап сөзінің мағынасы. Сап шариғи термин. Ол тілімізге арабтың саф сөзінен енген. Негізінен қатарда тұру, бірге тұру, бір болу деген ұғымдарды береді. Жүйесіздік, бытыраңғылық сөздеріне кері мағынада қолданылады. Сапты түзеу, бұл жалпы намазды түзеуден болып саналады. Саф деген сөз, жалпы сап, араб тіліндегі саф деген сөзден шыққан, ол да біздің тілімізге солай енген, араб тілінде қалай айтылса солай, қазақ тілінде солай енген. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәсәлләм сапты түзету жайлы, түзулеу жайлы өте қатты бұған сахабаларға мән беріп үйреткен. Бір хадисте пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәсәлләм айтады: «Сау суфуфакум фаинна тасвиату суфуфи мин иқамати салла». Және пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәсәлләм айтып жатыр: «Бұл сапты түзеу, саптарыңды түзелеңдер, және сапты түзеу ол намазды тұрғызудан болып саналады» деп. Мин иқамати салла. Сап түзеудің маңыздылығы. Әр нәрсенің өзіндік тәртіп жүйесі болғанындай, көпшілік болып намаз оқудың да әдептері мен ережелері бар. Сол әдептердің бірі саптың түзулігіне, арада ашық жер қалмауына көңіл бөлу. Енді білесіздер, саптың түзеуін өзінде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәсәлләм сапты иықтарына қарап намаза тұрғанда жамағаттың иықтарын өзі сап түзеп шыққан жерлерде хабардар бар. Оның үшін аяқтың үшін емес, тобықтан қарап, өйткені бұрын аяқ ұзын болады, қысқа болады. Соны иық пен тобықтың жаңа бір болуынан қатты мән берген. Және саптың арасында ашық қалмауы қатты мән берген. Өйткені сапты тығыз тұрыңдар, араларыңызға шайтан кірмесін, бас салмасын деп саптың маңыздылығын қатты айтқан. Сондықтан да көп имамдарымыз намазда тұратын кезде саптарыңызды үзіңдер, ұялы телефонды басып қойыңыздар, өзіміздің жаңағыдай имамға бағыңыздар, өзіміздің тәртіппен бойысыңыздар деп айтатын. Сондықтан ағайындар, оны жақсы түсініктен қарауымыз керек. Өйткені бұл пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәсәлләмнің хадистерінен. Намаздың қабыл болу саптың түзу деді. Сондықтан сапымызда тұзы болмаса, бір бірімізді араларымызда ашық жай болса, ол намазымызда намаз болмайды. Саптың алу, яғни тұзу деген мағынаны әлбетте бір бірлерімізді араларымызда ашық жай болмасын. Сапты тұзу алғанымызда өте абзал. Саптың түзулігі намазды толықтырады. Алланың елшісі оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, сапты тізіліп тұратын жебелер сияқты болғанға дейін өз көзімен түзеп шығатын. Бір кезде кеудесі тысқары шығып тұрған біреуді көріп қалып, саптарыңды түзеңдер, әйтпесе Алла жүректеріңе қайшылық түсіреді деді. Саптың түзу болуына байланысты біз екі нәрсеге көп көңіл бөлуіміз керек. Бірінші, сапта ол саптың түзу болуы. Сап түзу болу дегенде иықтардың бірге болу, және бір адамның және саптың
бір адам алдыға немесе кейінге шегеріп кетпеуіне, яғни бір сызықтың бойында болуына бірінші мән беруіміз керек. Екінші мән беретін нәрсе арада ашық орын қалмау. Бірінші сап ашық болса, соны толтырып, одан кейін екінші сап жасау. Егер бірінші сап толмай, екінші сап жасаса, ол дұрыс болмайды деген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам хадисінде кімде кім бір сапқа жалғаса, Алла Тағала оның рахым нұрына бөленсін дейді. Ал егер кімде кім бір саптан екінші сапты бөлетін болса, Алла Тағала оның рахым нұрынан айырылсын деген пайғамбарымыз хадисі бар. Сап түзеу уәжіп амал. Саптарды тарақтың тістерінде етіп, түп түзу бір қатарға келтіру қажет деп айтады ғалымдар. Өйткені пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Өзінің бір хадисінде: «Сапты түзеңдер, иықтарыңды бір қатарға келтіріңдер, бос жерлерді толтырыңдар және шайтанға саңлау қалдырмаңдар» деп бұйырған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сапты солай түзейтін, қалай найза түзелетін болса. Найзаны, яғни қалай сахабалардың кезінде бұл нәрсе өте сондай әйгілі болған, сондықтан оны бір мысал ретінде сол найзаны келтірген екен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам. Қалай найзаны үштеп түзелетін болса, солай сапты түзелу керек екен айтқан екен. Халық болғаннан кейін білесіздер, мешітке көптеген халықтар, жамағаттар келеді, біреу жаңа келеді, біреуі енді үйреніп жүрген деген сияқты. Сондықтан бұл мешіттегі имамдардың бұл құрметті жамағат саптарыңызды түзеңіздер деп айту ол имамның негізгі міндеті. Оған жаңағы жамағаттар, халықтар ренжімеу керек деп ойлаймын. Неге? Өйткені барлық жерде тәртіп бар, әдеп бар. Бұл жаңа шариғаттағы бұйырылған нәрселер, сондықтан біз намазда бірдей тұруымыз керек. Және осы сап мәселесінде тағы да бір көңіл аударатын, оның маңыздылығы бір былай ойлап қарасаңыз, ол жерде жаңағы байы да кедейі де барлығы бір сапта тұрады. Бұның бір ерекшелігі. Бір бай адамдар бірінші сапта, кедей адамдар екінші сапта деген нәрсе жоқ. Алла Тағаланың алдында құлдардың барлығы бір екенін көрсетеді. Сапты түзегенде аяқ саусақтарының ұшы емес, иық пен тобық бір сызық бойына келу керек. Сонымен қатар, жамағаттың арасынан имамға көмектесу мақсатында қолымен сапты түзеп жүрген кісілерге қарсылық білдірмей, оларға мойын сұну керек. Мынау арамызда бос жүргенде бауырларымыз тұрып қалады да, сол сапта тығыз тұруы солай деп, екі аяқтарын бір-біріне тигізіп, жаңағы дізе-дізеге тигізіп отырсады. Жоқ, олай емес. Бұл жерде айтқаны не деді хадисте? Екі иығының тығыз-тығыз тұрыңдар дейді. Ол жерде жаңағыдай талдай, екі аяқты бір-біріне тигіз деп қатты меңземейді ғалымдарымыз. Біз үйткені біз Алланың алдында біз кімбіз? Құлмыз. Құл қалай тұрады? Сондай бір кішіпейіл түрде иығы иығынан бірге тигізіп, араларыңыз бос тұрмайды. Аяқтың да арасы 4 елден кем болмауы жайында Абу Ханифа мазхабында өзінің есінде бұйырады. Және де екінші бір мәселе, көп жағдайларда саф толмай жатса да екінші саф толтырып жатады. Ол да дұрыс емес. Шама келетін болса бірінші сапты толтыруға тырысуымыз керек. Содан барып екінші сапты толтырсақ абзал болады. Арадағы ашық жерлерді толтыру. Хазрет пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, ашық жерді толтыру арқылы сапты бір-біріне жалғаған кісіге жақсылық тілеген. Сол себептен алдыңғы жақтағы сап толмай жатып, оның артынан жаңа бір сап құруға болмайды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның хадисінде сапты жаңағы толтырыңдар дейді. Енді ол жерде араларынан шайтан өтіп кетеді деген мағынада хадис бар. Енді ол жерде жаңа кейде кісілер бір сапты қатты тығыз тұрып жатады. Енді шайтан өтіп кетеді деген кезде, ол жерде шайтан ол материальный нәрсе емес, өтіп кетеді. Ол жерде маңыздысы, ол жерде мұсылмандардың бір болуы, бауырлары бір-біріне жақын тұруы деген мақсатта астында сондай бір мағына жатқан нәрсе. Сол себептен намазда тұрғанда тым тығыз емес, тығым қатты ашылып кетпей, жаңағы тұру жаңағы намаздың
әдептеріне, сап түзеудің әдептерінен болып есептеледі. Бір хадисте сап-сап болып намаз оқыған кісілерге Алла Тағала рахым нұрын төгеді. Ал періштелер сап түзеп тұрған мұсылмандар үшін Алладан жарылқау тілейді деген сүйінші хабар айтылған. Араларымызда бәзі адамдарды жамағатта қараса, жағадан келген бірінші қатарды толтыра, екінші қатарды арасында ашық болады. Сондықтан жалпы әрбір мұсылман адам жұмаға я мешітте 5 вақ намаз келсе, әрине сол бірінші қатарды жақсылап толтыру алу керек. Саптардың ішіндегі ең абзалы, яғни сауабы молы имамнан кейінгі бірінші сап. Алланың елшісі оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Егер бірінші сапта қандай сауап бар екенін білсеңдер, оған барынша ұмтылып, өзара жеребе тастар едіңдер дейді. Көп жағдайларда жамағатымыз келгеннен кейін көбінесе артқа қашады жамағаттарымыз. Арт жаққа, дуалдың артына қашады. Жоқ ағайындар. Негізі ерлердің сауабы жағы саптың алдын қатарлар. Соны біз қатты мән беріп қояйық. Пайғамбарымыз хадисінде айтады, саптың абзалдылығы ең бірінші имамның артында тұрған. Сосын, яғни бірінші сап. Сосын содан кейін. Яғни одан кейін екінші сап абзал, одан кейін үшінші сап абзал дегенді айтады. Бұл ер кісілерге қатысты. Әйелдер үшін ең абзал сап, ең соңғы сап. Хазіреті пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын бұл жайында. Әйелдер үшін ең қайырлы сап, соңғы сап, ең жаманы бірінші сап деген. Ал енді әйел азаматтардың, әйел адамдардың ең жақсы, ең абзалы қай сап? Артқы сап деді пайғамбарымыз сәллаллаһу алейхи вассалам. Ал енді ер азаматтар, ерлердің ең абзалы алды болатын болса, әйелдердің ең жақсы неде? Саптың соңында деді. Пайғамбарымыз хадисінде айтады, ер кісілерге ең абзал сап бірінші сап, ал әйел кісілерге ең абзал сап соңғы сап. Яғни олардың шетте бөлек тұрғандығын пайғамбарымыз ассалам айтады. Әйел мәселесінде әйелдердің сабы ең арт жағында болады. Әйелдер ол ерлердің алдына шықпайды. Ең артқы сапта ол әйелдер негіз бөлек, немесе үстіңгі қабатта, немесе астыңғы қабатта ол әйелдер ол жеке болу керек. Намаздағы сап ынтымақты арттырады. Бір сап болып намаз оқу мұсылмандар арасында ынтымақты арттырып, жалпы ислам үмметін бір болуға үндейді. Сап қисық болса, жүректер де қисаяды. Ал саптың түзулігі мұсылман атаулының бір дене секілді екендігін білдіреді. Бай да, бағлан да, кедей мен міскін де сапта теңеседі. Өйткені сап тәкаппарлықты жояды. Бұның астындағы мәселе мұсылмандардың бөлінбей бір болуының мақсатында айтылған нәрсе. Ең маңыздысы сап түзеуде мәселе осы. Ол жерде қатты жаңағы бір тығыз тұрып, қатты болмаса ашылып кету, арасынан шайтан өтіп кетеді деген нәрсе, оның барлығы жаңағы астында ең маңыздысы мағынасы мұсылмандардың бір болып бөлініп кетпеуінің мағынасында жатыр. Бір имамның артына ұйығаннан кейін, бір сапта тұрғаннан кейін саптың өзі білесіз, бір сапта тұрғаннан кейін бұл сапта бірлікті туындырады. Бұл сап бір имама ұйығаннан кейін ауызбіршілікті нұсқайды. Сондықтан да баршамыздың сол бір сапта тұрғаннан кейін бір тәртіпке бағынуға шақырамыз. Алла тағала баршамызға бір біріміз деген махаббаттарымыз ояндырсын, сол шайтанның уасвасынан арамыздан сол саптарымыз ашық болу, арамыздан сол шайтанның өтінен Алла баршамызды сақтасын. Бұл жердегі мағына не? Яғни мұсылманның бір дене екендігін жеткізді. Пайғамбарымыз сөзі мұсылман бір дене. Яғни басымыз ауырса, басқа жеріміз ауырады. Сол сияқты бір мұсылманның басына бір қиыншылық түседі, біздің де басымызда сондай жаңағы күйінуіміз керек. Сондай бір денеде болуымыз керек. Сондықтан бұл сап мәселесінде де дәл сондайды меңзеп отыр. Яғни біреу алдыға, біреу артқа кететін болса, бұл жерде жүректеріміз бір-біріне деген жаңағы кек нелер болады. Сондықтан біз Аллаһтың алдында барлығымыз бірдейміз. Барлығымыз бір мұсылманбыз, барлығымыз бір сапта тұрамыз, барлығымыздың қыбламыз бір, барлығымыздың құлшылығымыз бір, барлығымыздың Алламыз бір деген мағынада бұның барлығы не? Барлығы жәнегі бірлікті сақтау мәселесінде. Бұл жәнегі сапта түзу тұрудың өзі, бұл өте үлкен сауапты іс. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам намазда тұрғанда жәнегі бір келкі әскерде, яғни тұрған сияқты, бірдей тұрыңыздар деп бізге өсиет қылған. Сондықтан бұл намаздың саптың өзі өте үлкен рөл алады.
Қорты айтар болсақ, намаз Аллаға деген құлшылығымыздың айрықша нышаны. Ал оны бір сапта тұрып көпшілікпен оқу ынтымақ бірлігіміздің белгісі. Алла Тағала баршамызда сүйікті пенделерінен болуды нәсіп етсін.